2018 жылдың шілдесінде Қазақстандағы ең төменгі күнкөріс деңгейі 27122 теңге болды. Бұл туралы Ұлттық экономика министрлігінің статистика комитеті хабарлады. Олардың дерегінше бұл көрсеткіш өткен аймен салыстырғанда 2,6%-ке төмендеген, ал 2017 жылдың 1990-мен салыстырғанда 5,9%-ке артқан. Оның құрылымында ет пен балық сатып алу шығынының үлесі 19,4%, сүт, май өнімдері мен жұмыртқаның үлесі 14,9%, жеміс пен көкөністің үлесі 11,5%, нан өнімдері мен жарма бұйымдардың үлесі 7,1%, қант, шай және дәмдеуіштер үлесі 2,1% болған. Қазақстандықтар үшін интернет байланыс қызметтері жарты жылда 120 миллиард теңгеге түскен. Әрбір интернет абонент жарты жылда орта есеппен веб-провайдерлерге 44 мың теңге әкелген. Бұл бір жыл бұрынғыға қарағанда 4%-ке аз. Finprom.kz осылай хабарлады. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша бүкіл әлемдік жүйеге қосу бойынша интернет провайдерлердің қызметтері 119 миллиард 700 миллион теңге болған. Бұл бір жыл бұрынғыдан 7,13%-ке артық. Ресми дерек бойынша қызметтің 4/3 Астанаға тиесілі. Алматының үлесінде 61 миллиард теңге. Бұл бір жыл бұрынғы сәйкес мерзіммен салыстырғанда 2,5%-ке аз. Ал Астананың үлесінде 27 миллиард теңге. Бұл бір жыл бұрынғыдан 1,41%-ке көп. Осы жылдың маусымының қорытындысы бойынша бір айда интернет абоненттердің саны 2,1%-ке артып, 2,750,000-ға дейін жеткен. Бұл бір жыл бұрынғыдан 11,9%-ке көп, және 5 жыл бұрынғыдан 1,54%-ке артық. 2018 жылдың маусымында қазақстандықтар ресми түрде елдегі дүкендер мен базарларда 857 миллиард 800 миллион теңге жұмсаған. Бұл мамыр айындағыдан 5%-ке көп, және бір жыл бұрынғыдан 1,14,2%-ке артық. Бұл Ranking.kz интернет портал сарапшыларының есебі. Бөлшек сауданың анағұрлым көп көлемі дәстүрлі түрде Алматы мен Астананың үлесінде. Қазақстан Республикасы бойынша көрсеткіштің 41,5%-ы немесе 245 миллиард 200 миллион теңге, және сәйкесінше 110 миллиард 400 миллион теңге. Маусымда қала тұрғындарының орташа чегі 82 мың теңге болды. Бұл мамыр айына қарағанда 3900 теңгеге және бір жыл бұрынғыдан 9300 теңгеге көп. Ең көп шығын шығарған алматылықтар 135 мың теңге. Ақтөбе облысының тұрғындары 129 мың 700 теңге, ал астаналықтар 106 мың 200 теңге жұмсаған. Әлемдік жылжымайтын мүлік нарығындағы инвестициялық мәмілелер көлемі 2018 жылдың алғашқы жартысында 341 миллиард долларға дейін өсті. Көрсеткіш 13%-ке артып, 2007 жылдан бергі шекті деңгейге жетті, деп хабарлайды Интерфакс. GLL сарапшыларының есебінше, 2090-да әлемдік нарықтағы жылжымайтын мүлікке салынған инвестиция 173 миллиард долларға дейін өсім көрсетті. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімінің нәтижесінен 2%-ке көп. Сарапшылардың есебінше, солтүстік және оңтүстік Америка аймақтары жарты жылдық көрсеткішті 9%-ке арттырып, 132 миллиард долларға дейін жеткізген. Еуропалық нарықтар жарты жылда мәмілелер көлемін 9%-ке ұлғайтып, 128 миллиард долларға өсірген. Ал Азия Тынық мұхитында жарты жылдың қорытындысы бойынша шекті рекорд орнатылды, ол 81 миллиард доллар. Өсім 29%. Жылжымайтын мүлік нарығы сегменті тұрғысынан алып қарағанда сұраныстың анағұрлым өсімі қоймаларда және индустриалды нысандарда байқалған. Бразилияның Петробас мұнайгаз алыбы 2018 жылдың алғашқы жартысының қорытындысы бойынша 17 миллиард 33 миллион реал мөлшерінде таза табыс тапты. Бұл 4,5 миллиард доллардан сәл артық. Жылға шаққандағы өсім 3,16 есеге артты, делінген компанияның хабарламасында. Жарты жылда бір акцияға шаққандағы көбейтілген табыс 35 цент болған. Өткен жылы бұл көрсеткіш 10 центке жетіп жығылған. Осы жылдың алғашқы 6 айында сатудан келген ақшалай түсім 42 миллиард 370 миллион доллар болған. Бұл жылдан жылға 17%-ке көп. Кезгелген адам күн сайын бір тауар сатып алады, және тұтынушы неге сол тауарды таңдағанына ойланбайды. Ережеге сай сатып алу таңдауы жеке тәжірибе мен әдетке негізделеді.
Оның үстіне әңгіме анағұрлым қымбат сегментке келгенде, бұл арада өндірушінің бренді маңызды рөл ойнайды. Барлығына танымал және өзін жақсы танытқан марка әлем бойынша көп көлемде сатылатыны белгілі. Өкінішке қарай әзірге тұтынушылық сегментте мұндай қазақстандық марка жоқ. Но говорить о брендах для массового... Күлі әлемде қолданылатын жаппай тұтынуға арналған бренд туралы айту әлі ерте. Бізде ондай брендтер жоқ. Дегенмен бізде жаппай өнімен әлемдік нарыққа шығуға тырысып жатқан, бәсекеге түсе алатын брендтер бар. Мировой рынок с массовым продуктом. Оның үстіне отандық компаниялар өз өнімімен жақын нарықтарға шығуға тырысып жатыр. Сарапшылардың пайымынша олардың болашағы бар. Бірақ маркетингке ақша салуға құлықсыздық, жақсы және сапалы өнімді ел ішінде ғана сұранысқа ие қылып, сыртқа беймәлім етеді. Маркетологтардың айтуынша, танымал болған бренд сауда деңгейін арттырып қана қоймайды, оның бағасын да шарықтата түседі. Жалпы бренд туралы айтар болсақ, жақсы бренд. Бұл өндіруші үшін өз өнімін бәсекелестеріне қарағанда қымбатырақ сатудың мүмкіндігі. Бұл үдеріс жоғары сапалы өнімдер сегментінде жақсы жұмыс жасайды. Бірақ дағдарыс құбылыстарының созылып кетуіне байланысты, жаппай нарық сегментінде, эконом сегментінде брендтің ықпалы аздап әлсірегенін байқап отырмыз. Apple компаниясының өткен жылғы үздігі iPhone 10 алғашқы сатылымда ақшта 1000 доллар және одан жоғары болды. Қазақстанда бұл өнім тіпті 450 000 теңгеден басталған еді. Tech Insights мамандарының есебінше бұл аппараттың шынайы бағасы, дәлірек оның техникалық мүмкіндігі 360 доллардан айналады. Тағы бір дерек. Алма компаниясы өз бәсекелестерімен салыстырғанда анағұрлым төмен сатылымға қарамастан өз гаджеттерін сатудан ең көп пайдаға ие. Әрине, қазақстандық кәсіпорындар әзірге соншалықты танымал сауда маркаларына ие емес. Бірақ бұл бағытта ешқандай алға жылжу жоқ деп айтуға тағы болмайды. Очень хороший продукт. Өте жақсы өнім ол макарон. Олар біздің солтүстіктегі көршіміз, Ресей өңірлерінде өте көп. Айталық, омбы, Новосібір, бірақ олар біздің тікелей көршіміз болса да күллі Ресейдің өзінде, Мәскеуде таныстырылғандай сапалы емес. Оның үстіне, біз еуразиялық экономикалық қоғамдастыққа қатысушы ел болып саналамыз. Былай алып қарағанда, анағұрлым кедергі жоқ секілді, бірақ ол жақта біздің өндірушілеріміз әзірге жоқ. Участниками евразийского экономического сообщества. Мұндай жағдай отандық фэшн брендтерде де бар. Алайда әзірге қазақстандық брендтердің көрші нарықтарда танымалдығы өте төмен. Сарапшылардың айтуынша, кейбір компаниялар күллі Ресейдің өзінде 10 шақты дүкен немесе бутиктен артық ашпайды. Бұл сөз жоқ. Қазақстандық маркалы тауарлардың тұрақты сұранысқа ие болуын қалыптастыруға аздық етеді. Отандық тауарларды танымал етуде қазақстандық бизнесмендерге мемлекет қол ұшын созуға тырысып бағуда. Экспортты ынталандыруға бағытталған бірқатар бағдарлама бар. Бұл бағыт білім бағдарламаларымен байланысты. Халықаралық нарықтарда жұмыс жасау барысында қазақстандық менеджерлердің тәжірибесі жетпей жатады. Сәйкесінше осы бағдарламалар біздің менеджерлердің жаңа нарықтарға шығу барысында білімі мен тәжірибе деңгейін арттыруға арналған. Әрі қарай бұл бағдарлама аясында экспорттаушыларды қолдауға бағытталған түрлі пікірталас алаңдарын ұйымдастыру болып табылады. Ал ең маңыздысы, бұл экспорттаушылардың халықаралық нарықтарға шығу барысында жұмсаған шығындарының 50%-ын өтеу. Айталық, бұл қандайда бір жарнамалық шығындарды жабумен байланысты. Бұл кәсіпорындардың жәрменкелерге, түрлі көрмелерге тікелей қатысуы. Бұл жерде шетелде тауар белгісін тіркеуге қатысты шығындарды мемлекет өтейтіндігін айта кеткім келеді. Сарапшылар тұтынушылар арасында бренд қалыптастырып, оң беделге ие болудың қиындығына қарамастан, өнімді танымал етудің айтарлықтай жақсы жақтарын жіпке тізіп отыр. Ең бастысы бұл бәсекеге қабілеттілікті арттыру. Өйткені ешкімге ұқсамайтын шексіз сапа және баға параметрлері болған күннің өзінде анағұрлым танылған сауда маркасы бәсекелесуші фирмалардың өніміне қарағанда көбірек сұранысқа ие болады.